Жапония үкіметі босқындарға арнап 8 лагерь тұрғызды. Оларға бейсенбі күні 42 адамды мерт қылған жер сілкінісінен зардап шеккендер орналастырылып жатыр. Бүгінге дейін мұнда 1000-ға жуық адам шоғырланған. Өткен аптада Жапонияның Хоккайдо аймағында қуаты 6.7 балдық зілзаладан 3 миллионға жуық үй жарықсыз қалды. Сонымен қатар талай баспана қирап, ауыз су жүйесі істен шықты. Қазір жергілікті тұрғындарға жүк машиналары мен су, азық-түлік, дәрі-дәрмек жеткізіліп жатыр.